Құқық қаншалықты қорғалады. Ақтөбеде атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері, прокурорлар мен шағын бизнес өкілдері бас қосып, саладағы құқық бұзушылықтардың тыйылмай тұрғанын тілге тиек етті. Бір ғана Ақтөбе облысында жыл басынан бері 2000-нан аса заң бұзушылық тіркелген. 200 кәсіпкердің құқығы қорғалып, 45 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылған. Мемлекеттік сатып алуларда, мемлекеттік кіріс органдары мен қала құрылысы және жер қатынастары бөлімдерінде кәсіпкерлердің құқығы жиі бұзылады екен. Осыған байланысты өткен жылы облыстық прокуратура жанынан кәсіпкерлердің құқығын қорғауға арналған арнайы штаб құрылған болатын. Қанатқақты жоба әзірге тек Ақтөбе облысында іске асырылды. У нас 6200 заявлений. Бізге 6200 арыз шағым түсті. Олар өзінің құқығын қорғау үшін қиындықтан тайсалмаған кәсіпкерлер деп ойлаймын. Сонымен бірге іскер жандардың палата мен оның институттарына деген сенімін байқауға болады. 129 арызда көтерілген мәселені біз өзіміз шештік, ал 93 арыз бойынша нақты шешім қабылдануы тиіс. Кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау штабына бүгінгі таңда жылдың басынан бастап 34 жаға дабыл келіп түсті. Олар барлығы қаралып, тиісті олар бойынша шаралар қабылданып, оның жартысы, яғни 17 арызы өз дәлелін тауып, олар бойынша кінәлі лауазымды тұлғалар, оның 15-і тиісті тәртіптік жауапкершілікке тартылды.